Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 34-ші сеп, 5-ші сынып, математика атамара баспасы. Меншікті жылдамдығы 18 км сағат, катер ағыс жылдамдығы 2 км сағат өзенде. Ағысқа қарсы жүзді. Катер 3 сағатта қанша жол жүреді? Сонымен бізде жолдың формуласы жалпы түрде. Yes, what? Демек жолды табу үшін жылдамдықты уақытқа көбейтеміз. Bizde vaxt belgin t teng 3 saat jäne katerin jıldamdığı berilgen v kater deyik 18 kilometr saat jäne ağıs jıldamdığı v ağıs deyik 2 kilometr saat endi bizde ağısqa qarşı jüzgendikten жалпы жылдамдығы V-ны бізде катердің жылдамдығынан азайтамыз ағыстың жылдамдығын. Азайтайық соң 18-ден 2-ні азайтамыз. Километр сағат 16 километр сағат болады, демек ағысқа қарсы жүзгендегі жылдамдығы. Енді жалпы жолды табу үшін біз жылдамдык белгилүү, вакыт белгилүү, демек көбөйтөбүз 16 километр саатты биз 3 саатка көбөйтөбүз. Саат менен саат кыскарат. 16'ны 3'кө көбөйтсек 48 километр. Демек менчикти жылдамдыгы 18 километр саат. Катер агыс жылдамдыгы 2 километр саат өзөнгө каршы 3 саат жүзгөндө ал 48 километр жол жүрөт экен жообу. Естен 48 километр. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.